Ресей демографиялық тоқырауға тап болды. Бала туу көрсеткіші кейінгі 24 жылда болмаған деңгейге жеткен. Сарапшылардың айтуынша, мұндай ахуал елде бір емес бірнеше жылға созылады. Толығырақ меншік тілшіміз материалы. Ресейде бала туу деңгейі төмендеп барады. Демографиялық жағдайдың дағдарысқа ұшырағанын биылғы көрсеткіштен ақ байқауға болады. Жыл соңына дейін 140 миллион халқы бар елде 1 миллион 245 мың нәресте ғана дүниеге келеді. Мұндай тоқырау 1990 жылдан бері тіркелмеген. Ресейдің әлеуметтік қоры жасаған болжамға сәйкес, елдегі демографиялық ахуал келесі жылда көңіл көншітпейді. Бала туу деңгейі 6%-ға кемейді. Кері көрсеткіш тіпті 2026 жылға дейін жалғасады деген қауіп бар. Тяжелая демографическая ситуация. Бұл өте күрделі мәселе. Былтыр халық саны 600 мыңға азайса, арғы жылы 1 миллион 45 мың адамға, 2020 жылы 703 мыңға кемеді. Осы жылдың қаңтар-шілде айлары аралығында тіркелген өлім-жітім деректері туу көрсеткішінен 272 мыңға көп. Бұл жағдайды бір күн ішінде өзгерте салу мүмкін емес. Бала туу көрсеткішінің төмендеуі жергілікті билікті қазір қатты алаңдатып отыр. Сондықтан шенділер осы мәселені шешу мақсатында отбасыларды қолдау бағдарламаларын іске қосқан. Атап айтқанда, көп балалы жануяларға жеңілдетілген ипотека беріледі. Үй сатып алу үшін бастапқы жарна көлеміндегі аналық капитал қарастырылған. Балаларға берілетін жәрдемақы тағы бар. Даже со времен окончания Второй мировой войны. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғалы бері мұндай демографиялық тоқырау болған емес. Бұл өте алаңдатарлық жағдай. Қазіргі жастар атаны атануға асықпайды. Себебі нәресте дүниеге келген соң отбасының қаржылық жағдайы күрт төмендеп кедейліктің кебін кетті ойлайды. Халық санын өсіру үшін билік өкілдері түрлі тыйымдарға барып жатыр. ЛГБТ-ны насихаттау мен жынысты өзгертуге тыйым салатын заң қабылданған. Бұл шаралар бала туу көрсеткішіне оң әсерін тигізеді деп санайды. Бұдан бөлек түсік жасатуға тыйым салатын заңды қабылдау жағы да қазір қызу талқыланып жатыр. Ресей аймақтарының бірінде, Мордовияда тіпті абортты насихаттауға қарсы алғашқы заң қабылданған. Өз кезегінде денсаулық сақтау министрлігі жүктілікті жасанды үзуге арналған дәрі-дәрмектерді сатуды шектеп, жеке клиникаларды дәрілік жолмен түсік жасатуды тоқтатуға міндеттемек. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден, Хабар 24.